Үш жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша үй алған тұрғындардың пәтерлері суық, ал терезелерінен жел соғат жертөлесі болса суға толып тұр. Бұл мәселе жайлы Береке ықшамауданының тұрғыны қала әкімінің есептік кездесуінде көтерді. Жиында сондай-ақ апаттық баспаналар мен қала көшелерінің қардан дұрыс тазаланбайтындығы туралы айтылды. Тақырыпты толығырақ әріптесі Мағжан Ахмадина тарқатады. Өткен жылы облыс орталығында қыруар шаруа атындырылды. Оны петропавлдықтар жақсы біледі. Десе де әлі біраз іс атқарылуы тиіс. Олардың көбін шахар башысы Марат Тасмағанбетов айтса, бір сыпрасын есептік кездесуге келген көпшілік жайып салды. Жұмышы кентінің тұрғындары жазбаша өтініштерінде ауданда суағарлардың жоқтығына шағымданған. Тағы мұндағы көптеген көшелерде жаяу жүргіншілер жолы қарастырылмапты. Жолдар да жөндеуді қажет етеді екен. Бұндай проблема Береке ауданының тұрғындарында мазалап отыр. Островского от улицы Минская до улицы Космодеменская. Островский Дос Мухамбетов, Красин көшелерінің бір бөлігін жөндеуді сұраған екен тұрғындар. Олардың кейбірінің жобалық сметалық құжаттар әзір. Барлық есепті кезесулер аяқталған соң, біз айтылған барлық жолдар бойынша қаржал үшін өтініш беретін боламыз. Сондағына орташа жөндеу жұмыстары қандай көшелерді жүргізілетіні белгілі болады. Тағы Береке ықшамауданының тұрғындары саябақ керек деп жазған. Оған қала әкімі биыл бұл шаруаның жоспарда бар екенін айтты. Мұнда алдағы уақытта аумағы 2000 шаршы метр болатын демалыс орны пайда болмақ. Кейін Марат Тасмағанбетовке өз сауалдарын залға жиналғандар жеткізді. Осы ретте шаһар басшысы ескі ағаштарды кесу, балалар алаңқайы мен футбол алаңдарын салу және аулашылық жолдарды жөндеу сынды сұрақтарға уақытын кетіргісі келмеді ме, әйтеуір халықты жазбаша түрде тапсыруды сұрады. Белинский көшесінің Панфилов пен Суворов көшелеріне дейінгі аралығына қиыршық тас төселсе екен дейміз. Қыста жақсы, барлық шұрық тесігін қар жабат. Ал ертең көктем келсе, батпақтың ортасында қаламыз. Жүру мүмкін болмайды. По рабочему поселку эффектов щебеневания большого нету. Жұмышы кентінің жолдарына қиыршық тас төсеу жағдайды реттемейді. Ол бюджет қаржысын желге шырғанмен бірдей. Жер батпақты болғандықтан жайылған материал сіңіп кете береді. Сондықтан биыл асфальт төсеу бойынша өтініш береміз. Егер ол мақұлданса, онда тиісті жұмыс атқарылады. Ал егер мүлдем ешқандай шешім шықпай жатса, онда қиыршық тасты қолдануға тура келеді. Әсел Есімова Марат Тасмағанбетовтің есептік кездесуіне осымен екінші рет келіп отыр. Өткен жолғы жиында Жуков көшесі 34 мекенжай бойынша салынған баспанадан екі ай бұрын пәтер алып, тек оның кілтін ала алмай жүргендігін айтқан болатын. Шаһар басшысы тапсырма берген соң қарамағындағылар келіншекке кілтті бірден келесі күні табыстапты. Бірақ үйіне кірген оның қуанышы су сепкендей басылған. Үйіме бардым, пәтеріме кірдім. Қуанышты болып, бірақ қуанышымыз аққа созылмады. Ол пәтерде не жарық жоқ, не су жоқ. Осы мәселені не істейміз? Бұл сұраққа жауап беру үшін қала әкімі орынбасары Қайрулла Ғалиевті көтерді. Ол жарық пен жылу кілттерді барлық пәтерлеріне табыстап, кейін монополист компаниялармен келісімшартқа отырып, шоттарын ашқан соң ғана беріледі деді. Мұны естіген Марат Тасмағанбетов қарамағындағылардың жұмысын сынға алды. Бұл жерде қателік құрылыс бөлімінен және жалпы жауапты мамандардың тарапынан кеткен. Шағымыңыз орынды. Тұрғындар онсыз да пәтер кілттерін қаншама уақыт бойы күтті. Енді міне қайтадан проблема туындауда. Сондықтан жауапты адамдар жазаланатын болады. Келесі қала тұрғыны да баспана мәселесі бойынша келген. 2016 жылы Гастелло көшесі бойындағы 46-шы үйден пәтер алған ол үйінің суық екендігіне шағымдануда. Пәтер суық, 2 жыл гарантия болды, гарантияда ештеңе істеген жоқ. Менің үлкен қызым ауырып қалды. Но отдел строительства, но строй компания Атажанов түк жұмыс істеген жоқ. Әйнектерден жел үрлейді, стеналары трескается, былай айтқанда. Подвалда су тұр. Сұраққа жауап берген Қайрулла Ғалиев комиссия құрып, барлық шағымдарды тексеретін боламыз дегеннен әрі аса алмады. Бірақ шаһар басшысы бұл проблеманың бұрыннан белгілі екендігін айтып, мәселені шешуді тапсырды. Есептік кездесуге келген Қаржаубай Әбілқайыров апаттық деп танылған баспанада тұрады екен. 1914 жылы тұрғызылған Медведев көшесіндегі 39-шы үйдің 95%-ның тозығы жеткен. Тұрғын үй инспекциясына баспананы тағы бір тексеріп, оны қандай жағдайда екендігін анықтаңыздар. Жалпы бүгіндері қалада апаттық деп танылған 17 үй бар. Өткен жылы біздер үшеуін сүріп тастасақ, биыл 4 үй бұзылады. Бұл бағытта тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ сіздің үйіңіз биыл жоспарға енеді деп мен айта алмаймын. Тағы жиынға келген біраз тұрғын көшелердің қардан дұрыс тазаланбайтындығын жеткізді. Өткен жолы жауған қардан кейін көшеміз тазартылмады. Жалғыз кішкентай ғана трактор жүрді. Бірақ қардың көлемі сол қалпында қалды. Жалпы жұмысшы кентін нашар тазалайды.
Качество мехачистки было неудовлетворительное. Өткен жылы кәсіпорындар шыныменде қар тазалау жұмыстарын нашар жүргіздім. Оны мойындаймын. Сондықтан оларды екінші қайтара жұмысқа шақырдым. Айта кетейін, істі жөнді атқармаған үш кәсіпорынмен келісім шарт бұзылды. Қазір олардың орнына өзгелер келеді. Бұдан бөлек кездесуде жұмысшы кентіне қосымша автобус бағыттарын тарту және автотұрақтарға қатысты сауалдар жолданды. Мағжан Ахмадина, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.